Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Бүгін біз сіздермен қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша білім, ғылым, инновация бөлімінің 1-90-ның 2-ші сабағы мен армандайтын мектеп тақырыбын өтетін боламыз. Сабағымыздың мақсаты мәтін тақырыбы, тірек сөздер, иллюстрациялар арқылы көтерілетін мәселені болжау. Болжалдық сан есімді жазбаша, ауызша жұмыстарда орынды қолдану. Бағалау критерийлері: білім алушылар мәтін тақырыбын тірек сөздер иллюстрациялар арқылы көтерілетін мәселені болжайтын болады. Кіріспе бөлім жаңа материалды ұсыну кезеңінде бірінші тапсырманы орындаймыз. Тыңдалым тапсырмасы: бүгінгі ғылым инновация. Экранға назар аударыңыздар. Бұл мектепте балаларға экологиялық және экономикалық білім беруді жүйелі түрде жүргізуді көздейді. Оның ғылыми тұрғыда негізделген әдістемесін жасаған. Мектеп табалдырығын аттаған оқушының ата-анасы мұғалімнің кеңесшісі болады. Кез келген бастаманы бірлесіп жүзеге асырады. Сонда шәкірттің бойында білімге деген құштарлық оянып, жаңалық ашуға ұмтылады, дейді мектеп директоры Татьяна Немцан. Бұл оқушыларды тың жобалардың үлгілерін жасауға үйрететін қызықты жұмыс. Біздің шәкірттерде мектеп шаруашылығына жүйелі түрде енгізілген ерекше жобалар бар. Олардың құндылығын жоғалтпай, инновациялық тұрғыда пайда келтіретін экспо көрмесінде паш етуге тұрарлық еңбек болу үшін біз ата-аналарды араластырып жатырмыз. Мысалға, тамшылап суару әдісін Арнасай ауылының 170 шаңырағы қолданып пайдасын көріп отыр. Бұл білім ошағының жетістігі мұнымен шектелмейді. Бүгінгі таңда мектепте тамшылап суарудан басқа технологияның 5 түрі енгізілген. Ол пиролиздік пеш, күн коллекторлар мен батареялар, сенсорлық кран, суды сүзбеден өткізу. Біздің шағын ғана мектебіміз жаңадан енгізілген технологиялық жаңалықтардың арқасында бір жылдың ішінде бюджет қаржысын 2 миллион теңгеге үнемдеп отыр. Технологияның тиімді тұстары жайлы елбасымен болған кездесуде айтқанмын. Менің ойымша, өзге де мекемелерге өзгерістер енгізіп, үнемдеуді бастау керек. Жылыту маусымын қыркүйек айынан бастағанның өзінде 60-80 тонна көмір үнемдейді екен. Бұл пиролиз пештері Теміртауда жасалатын отандық өнім. Бір пештің қуаты 1000-1500 шаршы метрді жылыталады. 500 келі көмір кетеді. Ол 2 күннен бастап 5 күнге дейін өздігінен жанады. Пештің құны 1 миллион 200 теңге. Ең бастысы, мұндай пештер көмір қышқыл газды толық жағып жібереді екен. Бұл экспо көрмесінде көзделген тағы бір бағыт жүзеге асты деген сөз. Біздің мектептің шатырына шығу мақсатымыз осы күн сәулесі арқылы суды қыздыратын коллекторларды көру. Жалпы бұл мектеп жылы 12 ай ыстық сумен қамтамасыз етіліп тұрады. Ол орталық жүйесінің немесе электр қуатының көзі арқылы емес, нақты міне осы күн сәулесі арқылы жұмыс жасайтын коллекторлардың арқасында. Ол бір күннің ішінде 300 литр суды 100 градус температураға дейін ысыталады екен. Соның арқасында спортпен шұғылданатын балалар жылы сумен шайынып кетеді. Жан-жақты жағдайдың жасалуы бүлдіршіндерді спорт саласында да жетістікке жетелейді. Жаңбыр суын баламалы энергия көзімен жылытып, мақсатына қарай пайдалану екінші тақырыпқа сай келеді. Біздің алдымызда тұрған жобаның мәні өте зор, өйткені ол энергияны үнемдеуге бағытталған. Қазір бұл өте бағалы жобаны 5-ші сынып оқушылары бізге түсіндіріп бермек. Дина, сен түсіндіресің бе? Ал кеттік. Бұл жер телімі тамшымен суарылады. Насос арқылы суды арнайы ыдысқа жинаймыз. Бұл су тамшы жолдары арқылы жиектерді, гүлзарларды суарамыз. Тамшымен суарудың ерекшелігі: суды үнемдеу, әр тамшы қажет жерге дейін барады. Өнім 2 есеге артық болады. Су үнемі жылы. Сіздер бұл жобаларды осы мектепте қолданып жатсыздар ма? Бәрі айтқанымыз мектепте бар. Бар, иә? Қазір көрсетіп бере аласыздар ғой нақты істе, иә? Жақсы, ендеше біз мектептің ішіне барып, осы жобаның іске қалай асып жатқанын көрейік. Бұл макет мектептің нұсқасында жасалған, сондықтан ол жерде көрсетілген барлық инновациялық ерекшеліктерді ғимаратқа кірген бетте байқауға болады. Соңғы жылдар мектепте жарық шамдарын толықтай ауыстырған. Оны ұстаздар емес, оқушылардың өздері қолға алып, ғылыми жоба ретінде жүзеге асырған.
дает приятный такой свет. Бұл жарық шамдары өте тиімді. Денсаулыққа, көзге зиян жоқ. Таза ақ түсті сәуле шашады. Біздің мектептің сыртында осындай үшеу орнатылған. Ауланы толық жарықтандырып тұр. Ал мынау спорт залғарын алған. Бұрын онда 12 жарық шам отыратын. Қазір мынадай 6 отыр. Аз болса да жарығы 2 есе көп. Жарық диодты шамдарды пайдаланудың арқасында бір жылда 1123 киловатт ақшаға айналдырса 15722 теңге үнемделді. Кепілдемесі 20 жыл болатын шамның бағасы 30000 теңге. Яғни ол өзін-өзі 4 жылда ақтайды деген сөз. Мектеп қабырғасында 144 оқушы білім алуда, оларға 25 мұғалім тәрбиемен білім береді. Мұнда балаларды экологиялық тұрғыда таза, экономикалық тұрғыда үнемді шаруа жүргізуге үйретеді. Және ол жұмыстарды даярлық тобынан бастайды. Әрбір оқушы бастауыш сыныптан бастап белгілі бір тақырыпта зерттеу жұмыстарын жүргізіп, ғылыми тұрғыда қоғамға пайдалы жобалар жасады. Қазіргі таңда жас өнертапқыштар Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы жарияланған 5 номинация бойынша ғылыми еңбектерін әзірледі. Білім алушылар, келесі кезекте тәжірибелік кезең 5-ші тапсырма. Білім алушылар, бейне баянды көріп, мектебінде қандай инновация бар тақырыбында ой қозғайды. Дескриптор, қою әріппен берілген сөздердің мағынасын анықтайды. Мәтіннің құрамынан болжалдық сан есімдерді табады. Болжалдық сан есімдердің мағыналық түрлерін ажыратады. Дұрыс жауабы. 80 есептік сан есім, 5000-дай болжалдық сан есім, 10 шақты болжалдық сан есім. Білім алушылар дұрыс жауабын өз жауаптарымен салыстырады және бір-бірін 2 жұлдыз бір тілек әдісі арқылы бағалайтын болады. Келесі кезекте қорытынды бөлімде 11-ші тапсырманы орындаймыз. Білім алушылар өзің қандай мектепте оқуды армандайсың деген топтастыруды толтырамыз. Мен армандайтын мектеп, яғни қандай мектепте оқығанды армандайсың. Өзін-өзі бағалау немесе өзін-өзі тексеру бөлімінде 3-2-1 әдісі арқылы 3 жаңа ақпарат кездескен қиыншылық ұнаған аспектіні тауып жазатын боламыз. Үйге мен армандайтын мектеп тақырыбында эссе жазамыз, 12-ші тапсырманы орындаймыз. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назар қойып, тыңдағандарыңызға рахмет.